Ертеде бір бұлбұлдың ерке балапаны болыпты. Балапан өсе келе мінез шығарады. Бірде ол басқа құстар сияқты ағасқа салмайды ба? Неге мен басқа құстар сияқты да емеспін? Аңқылдап сұлқақ, аңқылдап қарға боламайсың. Ақылды болса үйде қала бересің. Жоқ, маған болған ұнамайды. Мен ұнаған құсты іздеймін. деп ерке бұлбұл жолға шығады. Аз жүрді ме, көп жүрді ме, алдынан қарға кездеседі. Мен қағамын, қойды мен аманым. Қағай, тегіс болғыр. Ой, сен қандай қыптасың, даусың ғанасай, маған ұнамайды. Шауышқанмын қаңғылдан, қонақ жайның аңғылдан, келеғай бұлбұлдан. Сенің даусың қандай заман, маған ұнамайды. Мен тұрайын, мен ағаштарда тұрайын, келеғай бұлбұлдан. Сен қандай күтпен жатайсың? Ағаштарды қалай қорғайсың? Маған қорғай болған да ұнамайды. Мен бүркіттім, құстардың бәрін үркіттім. Сен қандай үлкенсің, қорқыныстысың, маған болған ұнамайды. Қар ағашынан ұшудан еш жалықпаған. Келеғай бұлбұлжан. Сен қандай әдемісің? Қолың недайбы? Ұнамайды маған. Кішкентай бұлбұл қыз қаншама құстармен кездесіп, бірақ өзінің бұлбұл болып дүниеге келгеніне қайтадан қуана бастады. Өз ата-анасымен қауышып, бұдан былай өз орманында қайта көңілді әмен сала бастады.